Шымкентте ауыл шаруашылығы жануарларына бірдейлендіру және қаңғыбас иттер мен мысықтарды аулау жұмыстары жүргізілді. Атап айтқанда, өткен жылы бекітілген жоспарға сәйкес 22500 бас уақмал, 12836 бас мүйізді ірі қара, 1425 бас жылқы, 2059 бас шошқа және 9 бас түйе ауыл шаруашылығы жануарларына бірдейлендіру жұмыстары жүргізіліп, ветеринарлық есепке алынды. Салада атқарылған шаруаларды басқарма басшысы баяндады. 2022 жылдың көктем күз мезгілінде бекітілген жоспарға сәйкес ауыл шаруашылық жануарларының энзотиялық ауруларына қарсы 95299 ірі қара мал бүркіліп 88030 бас уақмал тоғытылды. 1,950,000 шаршы метр қора жаймен оларға жапсарлас және 375750 шаршы метр буферлік аумақтарда залалсыздандырылды. Оған енді бюджеттен 184,6 миллион теңге қаражат бөлінген. Сонымен қатар мынау бүркі жұмыстары биыл осы жылға жоспарланған, оның ішіндегі мынау 190-да 5000 бас ірі қара мал бүркі, яғни бұл дегеніміз жылына екі рет көктем және күз мезгілдерінде жүргізіледі. 176-да 1000 бас уақмалдар тоғыту, бұл да екі рет, яғни көктемгі және күзгі маусымда жүргізіледі. Айта кетейік, өткен жылы 40000 бас қаңғыбас ит мысықтарды аулап жансыздандыру жоспарланған болатын. Алайда қала тұрғындары 3580 өтініш бойынша қаңғыбас, 37256 бас ит және 7311 бас мысық ауланып, көрсеткіш 111% орындалды. Қазіргі таңда жануарларға жауапкершілікпен қарау заңына сәйкес, ешқандай аулау барысында да кез келген өтініш түскен жағдайда да, мысалы, біз оны атуға, яғни өлтіруге, или болмаса басқа жағдайда ондайға рұқсат бермейміз. Тек қана қарғы баумен ауланады ол. Бағанағыдай қажет болған жағдайда оның бағанағыдай вакцина, то есть оны бағанағыдай арнайы ұстау аймағына апарып оның вакцинация жасалынады. Залалсыздандыру жұмыстары, яғни зарарсыздандыру, яғни кастрация, стерилизация дейміз, сол жұмыстар жасалады. Оның барлығы арнайы қазіргі өзінің базасы бар, сол жерге тіркеліп, қайтадан мынау мекен ету ортасына жіберіледі. Қазіргі заң талаптарына сәйкес осындай. Енді мегаполисте 8 мал қорымының аумағы биіктігі 2 метрден кем емес дуалмен және бөгде адамдар мен қаңғыбас жабайы жануарлар кіре алмайтындай етіп арнайы қақпа орнатылған. Барлық биометрикалық шұңқырлар ветеринарлық талаптарға сай және мемлекеттік акті құжаттары рәсімделген. Сондай ақ шаһарда сібір жарасы ошақтары мен мал қорымдары жер асты су көздері мен су қорғау аймақтарынан алшақта орналасқан. Аталған ветеринариялық объектілерде су алу қаупі жоқ. Кенжехан Дүйсенбі, Руслан Рүстем, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.